Елімізде соңғы күндері көк қағаз бағамы шарықтап, теңгені теңселтіп тастады. Бүгін ұзақ уақыт үнсіздіктен кейін ұлттық банк мәлімдеме жасады. Олар осыған дейін пайдаланған құралды қайта жүзеге асырмақшы. Яғни төл ақшаны тұрақтандыру мақсатында енді ұлттық компаниялардың валюталық түсімінің 50% қайта сатуға міндеттейді. Бұл теңгеге қалай әсер етуі мүмкін? Сарапшылар ұлттық банктің әрекетіне қандай баға берді? Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Соңғы уақытта дүйімел арасында теңгенің құнсыздануы ең көп талқыланған тақырыпқа айналды. Қазір Астана мен Алматыдағы ақша айырбастау пункттерінде 1 доллар 500 теңгенің айналасында саудаланып жатыр. Бүгін ұзақ уақыт үнсіздіктен соң ұлттық банк іске кірісті. Бұдан былай квазимемлекеттік компанияларға валюталық түсімінің 50% нарықта сату талабы қайта енгізілмек. Құнсызданған төл теңгені қолдаудың бұл жолын сарапшылар тіпті батыл шешімге балады. Бірақ бұл саясат қысқа мерзімді әрі уақытша ғана шара. Ал осыған дейін ұлттық қордан теңгені күшейту үшін қыруар қаржыға интервенция жасалып келді. Бәсекені қалыптастыру керек деп атыр. Сол арқылы нарықта доллар көбейген кезде доллардың бағасы нарықтағы бағасы өзін-өзі төмендеген позициясы бар. Ол өте дұрыс. Сол үшін біз бірінші кезекте, яғни осы бұл өзі 20-шы жылға дейін қабылданған, 20-шы жылға дейін осы тәжірибені ескергенбіз. Кейіннен қандай да бір белгілі себептерге байланысты біз бұл тәжірибені тоқтатып қойдық. Қымбатшылық халықтың көңіл күйіне, әлеуметтік жағдайына кері әсерін тигізіп жатыр. Бүгінде коммуналдық төлемнен тартып, азық-түлікке дейін баға күн санап артып жатыр, дейді сарапшылар. Дегенмен, бүгін ғана қолға алған шара бір күнде нәтижесін бере қоймайды екен. Вот это 50%, оно пока не выравнивает баланс, пока не выравнивает. Это еще такой первый шаг. Но у Нацбанка еще есть 3 как минимум в запасе. Это вот повышение. С 50 можно повысить до 75 продажу субъектами КГС в валютной выручке, или даже до 100%. Тогда еще больше долларов придет на рынок. Раз. Второе, можно проводить интервенции. У нас банка есть золотовалютные резервы. Можно продавать доллары, чтобы сбить. Сейчас же мы видим дисбаланс. Его нужно выровнять, его можно выровнять легко. Ну и третье, это повышение базовой ставки. Ал парламенті мәжілісінің депутаты Еркін Әбіл теңге түсіп жатқан жоқ. Бүкіл әлемде қайта Америка президентінің сайлауынан кейін доллар өсіп жатыр. Жағдай бір жармайда тұрақталады, бұл уақытша құбылыс деген пікірде. Сондықтан халықты байбаламға салынуға негіз жоқ деп сабырға шақырды. Паника көтеретін бізде жағдай жоқ. Ол біріншіден. Екіншіден жалпы мына жылдың басынан бастап есептесек 10% ғана көтерілді мына құны. Соңғы жылдары бұл 15 теңге деген ол мына енді 3% ғана мысалы. Ондай бізде болып тұрды. Көтерілгені бар, азайғаны бар доллармен салыстырғанда. Ал болашақта теңгенің құнын арттыру үшін кәсіпкерлердің санын көбейту қажет. Сондай-ақ теңгемен сатылатын тауарлардың үлесін арттыру арқылы ғана импортқа деген тәуелділікті жоюға болады. Қазақстан сыртқа өнім экспорттайтын елге айналғанда ғана теңге өзге факторларға тәуелді болмайды, дейді сарапшылар. Елімізге экономикалық реформалар аса қажет. Сонда ғана болашақта теңгенің құнын көтере аламыз, деген пікір айтты экономистер. Шадыр Омаржан, Данияр Мүтекеев, Атамекен Бизнес.